Астанада жедел және блиц шахмат өтетін әлем чемпионатына қатысушы атақты гроссмейстер Борис Гельфанд бүгін Елордадағы шахмат аллеясында жас шахматшылармен кездесті. Борис Гельфанд 2012 жылдың әлем чемпионы тәжіне үміткер. Бұл сайыста ол үнді спортшысы Вишванатан Анандпен кездеседі. Бұл финалдық кездесуге дейін Гельфанд өз жолында тақта әзербайжандық спортшы Шахрияр Мамедияров пен америкалық Гата Камскиді сан соқтырған еді. Анандпен кездесу үшін Гельфанд соңғы кезеңде ресейлік Александр Грищукпен бақталасып 6-шы партияда жеңіске жетті. Грищук та Астанадағы додаға қатысатын спортшылар сапында. Борис Гельфанд Минскінің тумасы, алайда 1998 жылы Израильге қоныс аударған. Бүгінгі Астанадағы кездесуде атақты гроссмейстер жас шахматшыларға осы ойын қырсырын айтып, өз қолтаңбасын берді. Әрине, мықты турнир, әлемнің біріншілігі. Осыған байланысты менің ойымша тартыста күшті болады. Себебі жан-жақтан әлемге әйгілі шахматшылар келеді. Дәл осындай турнир мен чемпионаттар шахматтың дамуына үлкен үлес қосады. Және жан-жақтан келетін әлемге танымал шахматшыларды көрген балаларға деген ол үлкен серпіліс береді.